Ассаламу қадыр қадірменді қазақ елі бүгін меллетхан елі бір мәлімдеме жасапты м бекзат мақсұтханұлының ә, мәлімдемесіне қарсы Бұл мәлімдеме жариялағанда қалды өзі жүріп, қалдығы, ойланы, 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 тұлғанып, бірде, бір айға жуық уақыт болып қалды ғой деймін білмеймін енді ойланып ойланып оны ойланып мұн толғанып бірде бірталай лекцияларды жаттап керемет әдем сөздерді ііі әрине сенде ондай қабілет жоқ оның барлығын серікжан саған айтқызып отыр деп ол өзін айтады өзіне не біреулер айтқызып отыр ол сол үшін он неше ойланып толған бүгін әрең уақыты шықты енді мілзетхан айтқалиұлына ыыы ә, мен бір қарсы шабайын деп болмаса бір анау атажұрттың астанадағы ыыы ә, бөлімшесінің басшысы болғаным үшін емес мен ііі ә, міллетхан айтқалиұлымен екі жыл бірге екі жылдан астам бірге жұмыс істеген оның сырын әбден қанық білетін адам есебінде ә, осы міллетхан айтқалиұлының ііі ә, мәлімдемесіне қарсы өзімнің пікірімді білдірейін дедім сөздің тоқ етері міллетхан айтқалиұлының ата жұрттан бөлініп кету себебі атажұрт оны бөлген жоқ ол бөлінгісі келгелі екі жылдан астам уақыт болған оның бөлініп кету себебі ол ата жұрттың атын пайдаланып өзі бір үй салып алғысы келді егер минатқан өзі осы жоғарыдағы сөздеріне айтқандай заң заң рұқсат берген шеңбердің ішінде заңды түрде мәдениетті түрде қимылдап ә, саналы түрде әрекет еткен болса бірінші ол ә, алма немене ақмола облысының селигроду ауданы, ауданы қоянды ауылынан астананың маңындағы алған екі ә, гектар жерді ең алдымен ол заң бойынша шаруашылық мақсатта дұрыс пайдалану керек еді бұл бірінші екіншіден ол жерге ол шаруашылық жүргізу керек ол тұрғын үй салмау керек және ол тұрғын үйін ата жұрттың атынан ақша жинап салмау керек ата жұрт ұйымы ең алдымен еріктілердің ұйымы ол ә, қаржы жинайтын алаяқтардың ұйымы емес немесе ә, елге көлгірісіп ә, жалған атақ жинап ойбай біз халық үшін қызмет етіп жатырмыз деп халық үшін қызмет еткен болып көрініп соңында халықтан асар деген сияқты түрлі себеп сылтауларды көрсету арқылы қарыз топтап ә, өзіне үй салып алатын ә, жемемқорлардың жемқорлардың алаяқтардың ұйымы емес біз Айтқалы айтқалиұлының осы алайықтығына жол бермедік сондықтан ол бізден бөлініп кетті оның бөлінбекші болғанна, немесе бөліне бастағанына ол қашан осы екі гектар жерге үй саламын деп және қашан асарлата бастады содан бастап бізбен жау бастады ата жұрт ұйымы бұған дейін екі рет үш рет бөлінген ұйым сондықтан біз жалғасы түрде бөлінуге Ә, біздің бөлінгіміз келмеді одан кейін міллетхан айтқалиұлы сөздің шыны ә, кезінде серікжан ә, біләшұлы үй қамақта жатқан кезде ол өзінің талантын көрсете білген ә, бірақ сол кезде ол соны айтып жүретін менің целиноград ә, ауданынан қояндыдан алған екі гектар жерім бар еді ә, күндердің күнінде осы халықтың күшін пайдаланып аттанысқа келтіріп мен халық үшін шапқылап жүрмін ғой маған бі, мен бір үй салып алсам болды деп меллетхан айтқалұлы мен ол кезде ойлағам ә, бұл енді ұзақ уақыттық жоспар шығар деп бірақ бір екі жылдың ішінде деп ойлаған жоқ енді ұзақ уақыт жоспар болса мысалы ата жұрт тіркелсе сонда тұрақтап жұмыс істесе одан айлық алса ә, сол айлық табысына қарай ақырындап ақырындап үйін салатын шығар деген сияқты ой болды ол кезде бізде ол ата жұрттың атын пайдаланып бүкіл халықтан ақша жинайды деп ойламадым ал енді ә, кейін неге бұған рұқсат бермедік атажұрт ұйымы ә, ондай алаяқтықпен айланысса, бір адамға бүгін миллиарханға ақша жинап үй салып берсе онда ертең тағы біреу шығады ғой оның халық үшін қызмет істейміз ә, бұқараның мұңын мұқтап жоғын жоқтаймыз Қытайда қа қазақтардың тағдырына араша түсеміз деген бас мақсаты қайда қалады жүрттің мақсаты мілзетхан айтқали сияқты екі жыл ә, аттандатып келіп ә, одан кейін алаяқтыққа басатын адамдарға ақша жинап беру емес ата жұрттың мақсаты, мақсаты түп мақсаты қытайдағы қазақтарға араша түсу одан үлкен мақсат болған жоқ әрине қазақстан билігі ә, көбінде экономикалық себептерге экономикалық себептерге болған, болғанда да қазақстан билігінде отыратын бір бөлім арамза жемқорлардың қытай билігіне белшесінен қарыз болуына байланысты Қым. және өзінің жеке дара билігін сақтап қалу үшін қытайға кіріптар болуына байланысты Ә, қытайда қазақтарды құтқару емес есесіне қытайда қазақтарға араша оларды, құтқару мен оларды құтқарумен айналысқан серікжан бастаған осы ата жұрт ұйымын жауып тастауға мүдделі болды ал милләтхан айтқалиұлы соны артқа тірек етіп отыр айналып келгенде миллатхан де түптің түбінде қытайшыл деген сөз ол өзінің осындай қытайшыл екендігін жемқор екендігін парақор екендігін дәлелдеді егер екі жыл қызмет істеп үй салып алуға тырысса онда жиырма жыл қызмет істесе қайтеді елбасы сияқты отыз жыл қызмет істесе қайтеді онда мемлекетті тұтастай сатып жібере ма бүкіл мемлекет үшін ә, күрескен ақсақалдардың басын қосу туралы айттым біз жүйелі жұмыс жасайық дедім ақсақалы бар басшылық алқасы бар Ә, сарапшылар алқасы бар демократиялық ұстанымы бар ә, шынайы нағыз ата жұрт деген атқа сай нағыз деген атқа сай жұмыс істейік дедім бірақ сендер бірігуден қорықтыңдар дейді по не деген көркем сөз иә милатқан өзің неге істемедің елбасы ақсақалдардың басын қоса алмай отыр ма елбасы интеллигенттердің басын қоса алмай отыр ма елбасының сарапшылары жоқ па демократиялық ұстанымы жоқ па мемлекет басындағылардың екінші бір топтың осы сен айтқандай болып демократиялық ұстанымға көшіп ақсақалдар ұйымын құрып басшылық алқасын құрып сарапшылар алқасын құрып үлкен мемлекеттік мүддені ұлттық мүддені ортаға қойып ә... мемлекетке төңкеріс емес өзгеріс жасайтын қуатқа ие болу соншалық сен ойлағандай оңай нәрсе ма сен сөйлегендей өзің құра бер өзің бастай бер біз қолдаймыз дедік қой неге саған серікжанның аяғынан шалу керек серікжанды не үшін осындай ұстанымға осындай жолға түс дейсің сен миллатханды се, ә, кім миллатхан бекзат мақсұтханұлын сайламадық Сергіжан ұлы тағайындады дедің екі жылдан бері не қылдың талай рет кімнің бекзаттың тағайындалғаны жөнінде ербол мен қайрат сөз сөйлегенде неге қарсы неменеге неге қарсы сөйледің неге сол кезде ашық майданға шығып айтпадың енді неге айттың ұят емес па сайып келгенде міллатхан айтқалиұлы жеке бас пайдасы үшін ата жұрт ұйымына кірген және ата жұрт ұйымының өзінің жалғасы жеке бас пайдасына пайдаланғысы келген әлі де сол үшін дәмелі ә, және қазір сол бір бөлім қытайшыл күштерменен ә, өзінің артында тұрған арам пиғылды бір бөлім адамдардың айтақтау салу салуменен әрекет етіп жатыр бұл мақсаты оның ешқашан іске аспайды Үм. оның шекер жалатылған зеңбірек дейтін баяғыда коммунистердің бір сөзі бар болатын мауд айтатын сол сияқты әдемі шекер жалатылған демократияны бүркеп өткен, сарапшыларды бүркеп өткен, ақсақалдар алқасын бүркеп өткен, қазақтың демократиялық байырғы демократиясын ә, билер жүйесін бүркеп өткен, сайып келгенде жалған ұлттық мүддені бүркеп өткен осындай сөздеріне алданып қалмаңыздар айтқал айтқалиұлы үлкен алаяқтардың бірі